Армысыз қымбатты көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Мерей Серікқызы. Бүгін Абайдың толық адам ілімі негізіндегі мерейлі ұстаз бейнесі екінші облыстық форумы өтті. Іс-шараның мақсаты педагогикалық үдерісті ұйымдастырудың тиімді әдіс-тәсілдері және заманауи іс-тәжірибелер тарату. Шараға орта білім беру ұйым директорлары, орынбасарлары, мұғалімдері қатысты. Облыста педагогтердің кәсіби құзыреттілігін көтеру мақсатында мерейлі ұстаз жобасы 2 жыл қатарынан жүзеге асырылып келеді. Форум пәнаралық байланысты ұйымдастыруға негізделген. Жоба аясында жаңартылған білім беру мазмұны бойынша пән арасындағы байланыс тақырыптары анықталып, іс-тәжірибе таратылды. Педагогикалық этика мен эмоционалды интеллект негіздері бойынша жұмыстар жүргізілді. Осыған дейін мерейлі ұстаз байқаулары өтіп, Абай облысының үздік ұстаздары айқындалған болатын. Бүгінгі болатын шара жөнінде айтатын болсам, бізде осы Абай облысы білім басқармасы инновациялық әдістемелік орталығы екінші жыл болды. Мерейлі ұстаз жобасы аясында жұмыс жасауда. Мерейлі ұстаз жобасы толық адам іліміне сүйеніп негіздетуде. Қазіргі Абай атамыздың аңсап кеткен толық адам ілімін өзіміздің байқап жүрсеңіздер жолдауында да айтқан президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев та өзінің жолдауында осы толық адам біліміне сүйенуіміз керек екен, білім ғылым дамуда оның бізге берері өте көп екен, қайта зерттеу керек екен бірнеше рет тоқталып айтқан. Сол орайда бізде осы мақсатта жұмыс жасаудамыз. Бұл мерейлі ұстаз жобасының негізгі мақсаты біздің облыстағы пән мұғалімдерінің құзыреттіліктерін көтеру. Былтырғы форумға ұстаздардың мәртебесін көтеріп, еңбектерін бағалау мақсатында жетістікке жеткен тұлғалар шақырылған болатын. Биылғы жылғы форумның ерекшелігі толық адам ілімін айқын жеткізіп, тереңнен ашып беретін ғалымдар мен профессорлар тәжірибелерімен бөлісті. Форумға Шәкәрім университетінің профессоры, абайтанушы Қайрат Тұрдығұлы, Қазақстанның еңбек ері Алмас Айдахметқызы қатысты. Сонымен қатар оқуға құштар мектеп жобасы аясында мұғалімдердің құзыреттілігін эмоционалды интеллектті көтеруге арналған әдебиеттермен таныстыру мақсатында 5 кітап, 5 фильм мұғалім капиталына атты командалық жұмыс қорғалды. Жалпылама енді біз осы бүгінгі мектебімізде атқарып жатқан жұмыстар көлемінде тәжірибе бөлісуге келіп отырмыз. Бұл тәжірибеміз командалық жұмыс арқылы мектепте қандай жұмыстар атқарылды. Соңғы екі оқу жылында біздің мектебімізде жаңағы үлкен тәрбиелік, инновациялық, әлеуметтік зерттеу жобалары жүзеге асты. Соның бірнеше атап өтсек те болады. Командалық жұмыс арқылы білім сапасын көтере аламыз ба? Жәнегі оқуға құштар шәкірттің 5 кітап және 5 фильм менің капиталыма. Сол сияқты таза сынып, таза мектеп жобасы, сәлем сөздің анасы атты жобалар. Бұл жобалардың арқылы мектеп зор табыстарға жетуге болады. Абай облысында осы мерейлі ұстаз форумы екінші рет өтіп отыр. Мерейлі ұстаз форумы ол мұғалімдердің құзыреттілігі деңгейін арттыру болып табылады. Және мерейлі ұстаз форумы осы жылы өтіп отырғанда көретініз, ол бізде пәнаралық байланыс және психологтардың эмоционалдық мәдениетін дамыту болып табылады. Мерейлі ұстаз форумы 3 жылға жоспарланған. Осы орайда Абай облысындағы жоғарғы оқу орындарымен меморандум аясында жұмыс жасалуда. Бүгінгі форумға жалпы саны 200 ұстаз қатысты. Оның ішінде 150 пән мұғалімдері, 50 мектеп директорлары. Мерей Серікқызы, Галижан Сакенов, Арлан Исаков, ТВК Алты арнасы. Отызыншы сәуір күні Семей қаласының Абай кітапханасында ардагерлер ұлтұйтқысы, ұрпақ жалғасы, отан қорғаушы жастар атты форум өтті. Форумға қала әкімі Нұрлан Нұрсағатов, ардагерлер және студенттер қатысты. Толығырақ тілші бейне материалында. Ардагерлер бейбіт өмірде де еліміздің дамуына өлшеусіз үлес қосып жүрген нағыз батырлар. Бүгінде олардың алды жасы жүзден асса да жүріс-тұрысы ширақ, қоғам өміріне белсене араласып жүргендері баршылық. Семей қаласының Абай кітапханасында ардагерлер ұлтұйтқысы, ұрпақ жалғасы, отан қорғаушы жастар атты форум өтті. Форумда Семей қалалық ардагерлер кеңесінің мүшелерін құрметті ардагерлер атты марапатпен марапаттады. Енді құрметті қариялар, сіздерді мал біріншіден алда келе жатқан мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздерде біз үлгі тұтып осы артта келе жатқан ұрпағымызға үлкен бізге жол көрсетіп келе жатсыздар. Сол көрсеткен жолмен біз тура жолмен жүре берсек,
Тәуелсіз қазақ елінің балғын балаларының басты парызы ұлы женістің маңызы мен мәнін қастерлей білу. Ардагерлердің ерліктері ешқашан ұмытылмайды. Ұлы отан соғысы ардагерлері мен тыл еңбеккерлерінің басын қосатын үлкен облыстық ұйым, оның құрамында қалалық аудандық ұйымдар бар. Кеңестің мүшелері ардагерлер, өмірдің ыстық суығына төзіп, талай сынын сүрінбей өткен ардагерлер. Бүгінгі форум мінекей ардагерлердің сіңіріп жатқан еңбектері осында халыққа көрсетіліп жатыр. Бұл өте керекті нәрсе, ұрпаққа жалғасы, біздің шығармаларымызды не істеп жатқанымызды, қандай еңбек сіңіргенімізді барлығы осындай көрмеде көрсетіліп жатыр. Менің мысалы үшін мынау өзім шығарған кітаптарым туралы, анда басқа баспаларда шыққан менің мақалаларым кірген журналдар, кітаптар, мақалалар әдейі мынау газетке шыққан әңгімелерінің жинағын әкелдім газетте, содан кейін публицистика туралы мақалаларымды әкелдім. Сондай енді бұл керек нәрсе, мен ойлаймын, басқа жерде де, басқа оқу орындарында да көрсету керек бұларды, айту керек, білсін. Біздің не істеп жатқанымызды, қандай өмір сүріп жатқанымызды, қандай еңбек жолымыз болды, не істедік, соның барлығы ұрпаққа керек. Әсіресе қазіргі уақытта тәрбие деген, тәрбие маңызы өте зор. Ардагер қасиетті ұғым. Ол жас ұрпаққа үлгі, өнеге және жетекші ұстаз. Алайда өтпелі кезең аталған бір қоғамның бетін қайырып, екінші жаңа қоғамның бағыт-бағдарын анықтап, заңдық жүйеге айналдыруға кеткен 10-15 жылдың аралығында өндірістер мен мекемелердің ұжымдары сияқты ардагерлер ұжымдары да саяси және әлеуметтік күйзелістерді бастарынан өткізді. Ардагерлер ұйымы қоғамда өзіндік орны бар ортақ істе ықпалды іргелі құрылым. Ардагерлер қозғалысы қоғамның үлкен күшіне айналды деп батыл айта аламыз. Біздің мақсатымыз ұзақ жыл еңбектің бейнетін көрген, жасы егде тартқан жандардың қартайған шақтарында қоғамдық ортадан тыс қалдырмай, қамқорлыққа бөлеп, әлеуметтік жағдайын жақсарту. Жалпы Айбын жастар жиынының жүлдегері жасарбаз қозғалысын белсендісімін. Қазіргі таңда көріп тұрғандарыңыздай, үлкен форум өткізіліп жатыр қалалық деңгейде. Ардагерлер ұлты ұйытқысы, ал отан қорғаушы жастар. Яғни бұндай форумдардың жиі өткізілуі біз үшін, жасөспірімдер үшін әбден маңызды. Оған нақты бір себеп, біз ардагерлермен кері байланыс жасай отыра бейбіт өмірдің оңайлықпен келмегеніне көз жеткізе аламыз. Осы арқылы біз өзімізге отан сүйгіштікке деген отан алдындағы борышымызды өтеуге бір аяқ қадам жасаймыз деген ойдамыз. Отаншыл болу, ең алдымен өткенді білу, қазақ жері киелі, қасиетті екенін әрбір жас сезініп, оны мал мен ақша мен алтын күміс асыл тастармен бағалауға келмейтінін түсіну керек. Отаншыл болу, ұлтжанды болу. Отан үшін отқа түсіп жеңіс сыйлаған ардагерлерге тағзым етеміз. Сұрапыл да жойқын соғыста қыршыннан қиылған жауынгерлер есімі ел есінде мәңгі сақталады. Қоғамдағы өзгерістерге мойымай, соған лайық бейімделе жеке тұлға ертеңгі отан қорғаушы болатын анық. Камила Нартова, Альбек Қауспек, Фарлан Исаков, ТВК6 телеарнасы. Бүгін Қазақстан Республикасы сот жүйесінің ардагері, Семей гарнизоны әскери сотының судьясы Айдар Секеновті құрметті демалысқа шығарып салу салтанатты рәсімі өтті. Толығырақ тілші бейне материалында. Іс-шараның басты мақсаты 22 жыл бойы сот саласында қызмет еткен Айдар Секенұлын құрметті демалысқа шығарып салу. Жиынға сот жүйесінің ардагерлері Асқарбек Жүнісбеков, Кенжеш Мұқашев, Шығыс өңірлік қолбасшылығы әскерлерінің қолбасшысы полковник Жеңіс Маралов және әр аймақтан келген әскери прокурорлар қатысты. Салтанатты шараға келген қонақтар Айдар Секенұлына ізгі тілектер мен жылы лебіздерін білдірді. Бүгінгі күні біз Семей гарнизоны әскери сотының судьясы Секенов Айдар Секенұлын құрметті демалысқа шығару рәсіміне жиналып жатырмыз. Бұл сот мәртебесі және сот туралы заңының өз бабына сәйкес Қазақстан Республикасы президентінің 19 сәуірдегі жарлығына сәйкес 20 жылдан артық жұмыс өтілі бар
судьяларген осындай доғарысқа шығарады, доғарысы деген отставкаға, құрметті демалысқа. Сондықтан сол жарлыққа сәйкес, бүгін сол шығарып салу рәсіміне жиналып жатырмыз. Енді Семей гарнизон әскери сотына 4 облыс, 4 гарнизон, 3 облыс қарайды. Шығыс Қазақстан облысы, Павлодар облысы, және мына Абай облысы. Сондағы бүкіл әскери құрылымдар, және 4, айттым ғой, 4 гарнизон деп, сол 4 гарнизонның тергеу қызметтері бар, солардың барлығының түсетін әскерлерге қатысты қылмыстық істерді қарайтын сот болып табылады, мамандандырылған әскери сот. Қызметіне көп жылдарын арнаған әрбір адам үшін зейнеткерлікке шығу өте маңызды және көңіл толықтарлық сәт. Бұл сәт тек қана адал еңбегімен өмір сүрген адамның мақтанышты көңіл күйіне толы болса да, оның жұмыс ұжымымен қоштасумен ұштасқан жабырқаулы күйімен де ерекшеленеді. Сонымен қатар бұл сәт өмір жолының белгілі бір сатысына қорытынды жасай отырып, өмірдің өзгеше бір жаңа сатысына бет бұру болып табылды. Сонымен қатар бұл сәт өмір жолының белгілі бір сатысына қорытынды жасай отырып, өмірдің өзгеше бір жаңа сатысына бет бұру болып табылды. Осы сот саласында 22 жыл судья болып істедім, 15 жыл басқа сот қызметтерін атқардық, бар жиын 37 жыл сот саласында істедік. Осы 20 жылдан асқаннан кейін, 22 жылдан асқаннан кейін 19 сәуір күнгі 2024 жылғы президентіміздің жарлығыменен құрметті демалысқа шығып жатырмын. Осыған орай біздің коллектив, сот жүйесі, Абай облысының соттары, Семей гарнизонының соттары құрметті демалысқа шығаруынды мерекелік шығарып салу ұйымдастырып жатыр. Сол мерекелік шығарып салуда бүгін өздерінің тілектерін білдіріп, ақ жол тілеп, жақсы тілектер айтып жатыр. Сонымен қатар салтанатты жиын барысында Айдар Секенұлының қуанышты сәтін бөлісуге келген қонақтар құрметпен сый сияпаттарын табыстады. Мерей Серікқызы, Галижан Сакенов, Арлан Исаков, ТВК 6 телеарнасы. Отызыншы сәуір күні Digital Elimai мобильді қосымшасының тұсаукесері өтті. Қосымшаны Абай IT Valley технологиялық кластерінің резиденттері, Алихан Бөкейхан университеті студенттері, мемлекет басшысының цифрландыру және креативті индустрияларды дамыту жөніндегі тапсырмаларын орындау мақсатында әзірледі. Толығырақ бейнематериалда. Digital Elimai, Elimai футбол клубының жанкүйерлерінің басын қосатын челлендж қосымша. Челленджге қатысу үшін қосымшаны жүктеп, тіркеліп, клубтың Спартак стадионындағы барлық үй матчтарына қатысу керек. Еліміздің бірде-бір клубында баламасы жоқ жоба қазақстандық футбол үшін бірегей болып табылады. Аталған қосымшаны Android операциялық жүйесіне қосылған кез келген құрылғыларға арналған Play Market-тен жүктеуге болады. Содан соң матч басталар алдында арнайы QR кодтарын сканерлеп, үзілісте және соңғы сықырықтан кейін ұпайлар жиналады. Пайдаланушы неғұрлым көп QR-кодтар сканерлесе, соғұрлым көп ұпай жинай алады. Маусым қорытындысы бойынша үздіктердің үздіктері естелік жүлделерді ұтып алу мүмкіндігіне ие болады. Большое спасибо за предоставленную возможность. Большое спасибо всем, что пришли. Алдымен үлкен рахмет сіздерге осындай мүмкіндік бергендеріңіз үшін, және үлкен рахмет келгендеріңіз үшін. Бүгін біз сіздерге Абай технокластерінің резиденциясы әзірленген біздің қосымшамызды ұсынғымыз келеді. Бұл қосымша 2022 жылы ашылған. Мемлекет басшысының бұйрығымен қосымшаның атауы Digital Elimai деп аталады. Ол Elimai футбол клубы үшін арнайы әзірленген. Бұл челлендж ойынның бір түрі. Ойынды қосымшаға жүктеу үшін сіз ең әуелі Play Market қосымшасына кіріп Digital Elimai деп жазасыз, кейін жүктеу дегенді басып тіркеліп, Елімайдың Спартак стадионына матч басталғанға дейін арнайы QR-кодты көрсетілетін болады. Сіз қосымшалардағы QR-кодты сканерлеп, осы QR-кодтардың әрқайсысын сканерлеп ұпай жинайсыз. Маусымның соңында матчтар бәрі аяқталғаннан кейін сіз белгілі бір шекті ұпайға ие болсаңыз, сіз клубтың атынан сыйлық ұтып алу мүмкіндігіне ие боласыз. Из этих QR-кодов определенное количество баллов. Елімай 2022 жылы құрылған қазақстандық футбол клубы базасы Семей қаласында. Өз алдындағы ойындардан Спартак стадионында өткізеді. Қазіргі күнде Қазақстан бірінші лигасында ойнайды. Семей қазақстандық футболдың отаны, бірақ кәсіби футболмен қала бірнеше жыл бұрын қоштасуға мәжбүр болды. Ал осыдан 109 жыл бұрын тұңғыш қазақстандық футбол командасында жерлесіміз көрнекті классик Мұхтар Әуезов ойнаған болатын. Семейде кәсіби футболдың жандануы туралы қала, облыс орталығы мәртебесіне ие болғанынан кейін бастап айтыла бастады.
Камила Нартова, Алибек Каусбеков, Арлан Исаков, ТВК Алтай телеарнасы. Жұрматоғызыншы сәуір күні жас кәсіпкерлерді мемлекеттік қолдау шараларын ұсыну бағыттары бойынша Семей қаласының бизнес субъектілерімен кездесу өткізілді. Кездесу барысында өтеусіз гранттар беру ережесі, субсидиялау, пайыздық мөлшерлеме және кепілдік беру, жеңілдетілген жастарға несие беру және тағы да басқа бір қатар мәселелер талқыланды. Бизнестің жол картасы 2025 бизнесті қолдау мен дамытуды мемлекеттік бағдарламасы. Қолданыстағы жұмыс орындарын сақтау және жаңа тұрақты жұмыс орындарын құру, сондай-ақ өңірлік кәсіпкерліктің орнықты және теңгерімді өсуін қамтамасыз ету мақсатында әзірленді. Соңғы 3 жылда 2021-2023 жылы мемлекеттік бағдарлама шеңберінде мемлекеттік қолдау шаралары мен кредиттердің жалпы сомасына және тартылатын инфрақұрылымға 8,18 миллиард теңгеге 5281 жоба қамтылды. Жыл сайын мемлекеттік бағдарламаны іске асыруға пайыздық мөлшерімені субсидиялау, кредиттер бойынша кепілдік беру, гранты қаржыландыру сияқты жеке кәсіпкерлік субъектілерін мемлекеттік қаржылық қолдау құралдары бойынша қаражат бөлінеді. Бүгінгі біздің жиналып отқан жиынымыздың ең басты мақсаты осы Семей қаласындағы кәсіпкерлерге біздің болып жатқан мемлекеттік бағдарламаларды өзгерістері мен мүмкіншіліктерін айтып беру. Қазіргі таңда біздің 5 миллиондық гранттық қаржыландыру да өзгерістер болды, және де кен дала бағдарламасы да іске қосылып жатыр. Агрокредит корпорацияның даму қорының бағдарламалары да өзгеріп, жаңа мүмкіншіліктер пайда болып жатыр. Осының бәрін Семей қаласының кәсіпкерлеріне жеткізу, түсіндіру, белсенді кәсіпкерлерді жинап жатырмыз. Олар өздерінің группаларында ары қарай прямой эфирмен жеткіземіз деген келісім бар. Жалпы мемлекеттік жаңа бағдарламалар деп жатсыз, өзгерістер бар еді, бұл кәсіпкерлерге қандай пайдасын тигізеді, қай жағынан оң өзгеріс байқалады? Енді бізде қазір әлеуметтік кәсіпкерлік деген бағдарлама іске қосылып жатыр. Әлеуметтік кәсіпкерлер мысалы 5 миллионды грантқа қатыса алады. Ал және де 1,5 миллиардқа дейін жаңағы салада шектеусіз кредиттер алады. Қанша пайызбен алады? Оны 8%-ден 10%-ның аралығында алады, 3 жылдан 5 жылға дейін. Әр жаңағы саланың өзінің несі бар, жаңағы ережесі бар, сондықтан да оны даму қорынан білуге болады. Жаңашаланған бағдарламалардың белгілі бір салаға басымдық берілген бар ма? Жаңағы өндіріс саласы деген сияқты. Енді біз белгілі бір саланы алып дамыту мәселесі қазір министрлікпен қарастырылып жатыр. 10 миллиондық гранттар деген көп кәсіпкерлер біледі. 10 миллиондық гранттар іске қосылуы мүмкін осы жылы, болмаса келесі жылы. Ол жерде мына өндіріс саласы, обрабатывающая промышленность дейміз ғой, өндіріс саласын дамытуға арналған жаңағы гранттық қаржыландыру болып табылады. Сонда грант келесі жылы, болмаса осы жылдың соңына қарай қосылу керек. Ал енді 5 миллиондық гранттар әлеуметтік кәсіпкерлермен, кәсіпкерлікпен айналысатын кәсіпкерлерге жаңағы бет бұрып жатыр. Жаңа қасыңызда отырған кісілер басқа басқармалардан да отырған, қай мекемелерден келіп отыр? Қазіргі таңда бізбен бірге Агрокредит корпорациясының директоры, даму қорының директорлары, 3-4 банктің представителдері келді, жаңағы банктердің представителдері, адамдар келді, жұмыспен қамту басқармасы, одан кейін Аманат партиясының әйелдер қанаты бізге келіп және көмек көрсетті деп. Қанша кәсіпкер қатысып отыр? Бүгінгі таңда Семей қаласының кәсіпкерлік бөлімімен 70-тей адам жиналған. Бизнестің жол картасы 2025-тегі қолдауды негізгі қаржы құралдары проценттік мөлшермені субсидиялау және кәсіпкерлердің кредиттеріне кепілдік беру, мемлекеттік гранттар беру, сондай-ақ бизнес жобаларына жетіспейтін инженерлік инфрақұрылымды жеткізу болып табылады. Бүгінге келіп түскен ақпарат легі осымен тәмәм. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.